тамақтың барын жуып тастайық, сосын басқа тамақ әзірлеп беремін. Ермектің кешегінен ұят болды ғой. Сендерді әбден әуірлеп шаршататын болды. Қойшы. Жоқ, айғаным, ондай емес. Қонақ шай. Бір шәугім шәйнегім бар ғой. Ет бергенде береді ғой. Ә, болды, болды, мақтай үрмендерші. Әйтпесе таңға дейін отырыңдар дейді қазан. Онда тұрған не бар? Сендер еріккен жасыңдар. Алмаға жұмысқа бару керек. Ерекке қойшы сондайыңды. Адамдар қуғандай қылдың өтеді. Ә, бүгін осында ертең біздің үйді бешер. Не, бір саған жүгартып қоймайтын шығармыз енді? Ермек, біз осында келерде Мадина екеуміз. Ермектің үйін қайыл деп бір ауыздан келісіп қойғанбыз. Ә, менің үйім ше не? Тақияларыңа не? Қары келді ме не? Ту, Аида, енді мәселе үйде емес қой. Сенің күйеуің бар. Оңғайсыз. Онда тұрған ештеңкесі жоқ. Сендер немене? Мен қонақ күте алмайды дейсіңдер ме? Жағдайым жоқ дейсіңдер ме не? А? Иә, Аида, саған не болды? Ондайым жоқ еді ғой. Жарайды болды. Қойыңдаршы қыздар, мен үйге кеттім. Сиырларым бар өзі. Ей, Аида. Ренжіп қалды. Аида. Қойшысын. Аида. Аида Ринат қызының үйін білесіз ба қай жерде екен? Мектепте мұғалім болып істейді. Ринат деген күйеуі бар шы. Майбы, тіке жүре бересіңдер. Аха. Кейін алдарымнан бір өртенген столбы шығады. Содан солға қарап бұрылыңдар да, бір 60-70 метр жүрген екен, бір екі түйе шығады екен. Түйе кетіп қалмай ма біз барғанша? Жоқ, лайдан жасалған ғой. Содан, мен өзім көрсете салайыншы. Иә, сөйтіңізші. А, кешіріңіз. Сіз осы үйде тұрасыз ба? Айдан байым ғой. Бұл үйде тұрмауым керек ғой. Жоқ, жаңа сұрағанда айтпадыңыз ғой просто. Оны мен ештеңе өзгермейді ғой. Давай, машинелеріңе мінгізбей қоясыңдар. Жоқ. Айда үйде ма? Үйде свет жоқ. Мен бастығым үйінде шығар. Сіздің бастығыңыз кім? Ермек. Қойыңызшы. Иә. Кластастарым бәрі соның үйіне жиналып жатыр ғой. А Ермектің үйі қайда? Он өпке бара бересің, бір қабаған ит шығады өзі. А деп тура сол үйге кіресің ғой. Бұл сыныбындағылардың біреуін көрдіңдер ме? Көрген жоқпыз. Так, жігіттер, қыздар. Әңгіме былай, мен де, әйелім де жақсы қонақжай адам екендерімізді жақсы білесіңдер. Ай, мақтанбашы. Қоя тұрсыңдар ата. Қысқасы былай ғой. Енді шындықтың бетіне қарап айту керек. Қаладан 6 адам келіп отыр. Бәрі менің үйіме енді сыймайды, орын жоқ. Ә, сен неге? Олардың бәрін сенің үйіне қонады деп шештің? Мен қонады деп отырған жоқпын. Қонатын жер жетпейді деп айтып отырған жоқпын ба? Туман мен үйінде ғой. Иә? Бір адамның әрісіне, берісіне ол ештеңе шешпейді. Ай, онда мен бір адамды үйге алайын. Мына директордың айтып тұрған сөзін қараңдар. Ай, директор болсам не болыпты? Зато адал директормын мен. Болды, жарайды, қойшы талады. Сонымен, Мадина, Мақсат, сендер мен кімде қаласыңдар?
Ләйлі, сен Талғаттық не бар? Ал... Ой, жақсы. Ай, Бану мен Абзал, Айыда, сен дәлік не барады? Жәрі, жәрі, жәрі. Және Айыда, анау келетін қонақтарды қарсы алуға дайындал. Сүндің бі? Жәрі, жәрі, жәрі. Мен неге Абзал мен баруым керек? Ну, өзің білесің, қаласаң міне, Думан мен барып ма жолысты? Мұнауын қуады. Енді мен кінде қой. Енді мен ано, әрғайсы өз күйімен қонсын дегенім ғой. Кім айтты ол мен күйім деп? Е, айбанды сен қатырасын е. Ета шутка, да? Фуд, жарайда, бір басқатып кетті ғой, не? Сон мен өзі кім қайда қонады? Әй, жарай, үш қызды мен алып кетейін, е? Сөйтейікші. Бәріміз отырып, шай ішеміз. Еркектердің алдында айталмайтын әңгімелеріміз айтайық, е? Мәдикош? Мен Мәдикошты қайда апарасындар? Оның күйі бар емес пе? Мен оны жалғыз жіберіп қойып жата алмайым. Жоға? Әй, солай дұрыс. Әй, қыздар, бүгін бәріміз жиналып айнаның үйіне барайық, е? Көптен бері айталмай жүрген әңгімеміз бар. Мәдикош? Онда жігіттер, қыздар барса бара берсін. Біз онда өзіміз жинал, қанағаттық не бірек? Сон ана мұна ол... Бастыға тұрмай сөйтекші. Сөйтек? Мен сразу айтайым, мен тай бұрылды. Сойамаймын. Ай-ай, сойамаймын. Өй, Абзал, қосылмағандарын неге айтпағансың, бір түрлі бір ыңғайсыз боқ болды. Ай, соны айтам мен? Қай кезде айтам? Мен қайда білейін? Енді бір ыңғайлы сәтін таппадым ба? Келес алып, сүйінші сұрайым ба? Мен сендердің бізді үйленді деп ойлап жүргендерді де білмеппін. Ай... Не болып? Сонда неге қосылмай деп? Ой, сендердің махаббаттарыңа бүкіл ауыл көеді ғой. Қандай керемет еді. Қосылатыныңыз анық еді. Біз тіпті... Кеше сен анандай күйде көргенде талып қала жаздадым ғой. Жоға, мен бірден білдім өтірік екенін. Ой, қойш, сен өзің түріңді көрдің ба? Кәдіңде анша аузың айдап қалдың ғой. Жоғы, қалада осыдан үш күн бұрын бар ба, сен тікелей эфирға келдің ғой. Таңғы хабарға, мен соны көрдім. Мен соны көрмегем ғой. Сол сәтте бірден ойыма. Бұл баланың әкесі кім деген сұрақ келеді ғой. Қойш, Ләйлә, сен фантазия жынды ғой. Енді шын ғой. Бұл қыз қай уақытта үлгереді деп жүрмін ғой еще. Е, Алла бұйырсын, сол күнге жеткізсін. Әмин, бұйырсын енді. Бірақ бар ғой, тура сол нәрсенің сен қыздың ойыңа келгенде мен таңым бар ғой. Әй, әртістер, сендер бар ғой, жүрген жерлерінде чорный пиар жасамасаңдар жүре алмайсыңдар, е? Е, қайдағы чорный пиар? Ана қаладан байқалмай кетудің амалын таптың ғой. Солай кетпесем қалай енді? Маскировка жасап, көзінде очки, басыма кепка. Үш. Сұлық-сұлық деп әңгіп айтып отырған. Есі сеніп қалдық қой енді. Е, жарайды мені қойындаш, қалайсыңдар? Не жаңалық? Сағындым ғой сендерді, балашаға аман ба, бәрі үйші. Иә, жақсы. Балар жақсы. Неге алып кемедіңдер ертіп? Ой, қош. Сендердің балаларын көрмеген қай заман? Өз қан шығар е? Иә. Шешеміз ба? Жүріңіз шеше. Тұр енді сен, жинана төсегіңді. Айда жинамай ма? Қалай айда жүнеке осы шоу деген таңып бәкетті жұмысынан. Сонда келген әнші ғайнидің өзі ма? Ақшым наны, ия деймін, мен кластасың ғой. Кәдімгі ғайни? Әнші? Мен оны қалай танымай қалып? Қайдан білейін? Сен өзінен басқа ешкімді байқамайсың ғой.
өзі кеш ортасында келді. Басына мыжырайып қалған бірдеңе үй болған. Қалай таныстың? Ятай. Арғой, сен қалай болса солай сөйлеген дұрыс болмапты. Ай, кім ойлаған? Әнші қайнидің өзі біздің ауылға келеді деп. Үйбай, не болыпты? Ол өзінің туған ауылы. Мен сынбейді деп ойладым. Ол бір әншілер болады ғой. Ауылға келіп, жол салдырып, мешіт салдырып, көпір салдырып жатады. Болды, қойшы, бітті. Мен сиыр барып сиыр сауып келейін. Сен бар ғой, тыныш жүр. Бірдеме бүлдіріп қойма. Бопты. Болды. Іштен айтпаймын. Мал құрада жүре беремін. Не болды, кетші. Ай, Абзалжан, ауыл аралап, сағынышыңды баса алмай жүрген боларсың, а? Е, қалайсың? Ай, жақсы. Ауыл деген рахат қой жүр. Жұмысқа бара жатқан? Мектеп екі көше ары емес пе? Ай, білемін. Сен оны не істеп жүрсің? Сенің оны Базакачке жақты емес пе? Білемін. Жай әшейін, қыздарға ештеңе керек жоқ бекен. Соны білейін деп. Менің де айда да біраз шаруаларым бар еді. Бірге кіріп шығайық. Жүр, жүрейді. О! Кімді көріп тұр мен көздерім? Амансыз ба, апа? Әй, бұл қай бәле? Өй, қанағат бұл, танымай қалдыңыз ба не? Жаным, қанағат. Қалайсың? Не боп кеткенсің? О, апам. Не үй бағасың үстіңе? Бұл стиль сондай. Бұл стиль дейді. Жұмысқа қашан шығасың? Апа, енді жұмысқа шыққанда былай ғой. Мен енді бала тасумен айналыспаймын. Өмірімді жаңадан бастаймын. Ақылың бар ғой, жұмысқа шық. Шешең марқұм сондай жақсы адам еді. Сені көрді, оны көр. Адам баласына мейірманды жан еді. Жан ашып тұратын. Шын ба? Иә. Апау деп үйге кеп тұрушы еді. Сен деді, қызықтарыңды көрмей кетті ғой. Бірдеңелерді істеп, балама берейін деп қалтасына кәмпит салып алушы еді. Жарайды, апа. Былай болсын. Мен жұмысқа қайта шығам да, мына тек қана сіздің балаңыз таситын болам. Өйткені сіз сондай мейірімдісіз. Бетіңізден сүйінші. Жылама, балам, жылама. Жылап атқан жоқ па? Қуанып жатырмын, апа. Келістік, апа. Жақсы. Сіз үйге пара беріңіз, мен балаңызды мектепке апарам. Рахмет жаным, жасың ұзақ болсын, айналайын. Әмин, жақсы. Қалайсың, ә? Шай ішіп отырыңыздар. Ал енді қыздар, мына менің жолдасым. Есімі Ринат. Әкемен аттас болған соң әдейі тиіп алдым. Ал енді Ринат, мына Мадина. Жолдасы Мақсат. Мадина өзі фармацевт. Күйеуі экспедитор. Енді Ләйлә. Ләйлә енді, ой, кәсіпкер жігіттің ханшайымы. Содан соң отырған келесі сұлуымыз Айбану. Айбану ғылыми қызметкер. Енді оның атақ дәрежесі жетеді енді. Келесі ғайни. Білем ғой. Білем ғой деп бұл. Бұрын екеуіміз дуэт боламыз қазақ эстрадан.
қырамыз, жыртамыз деп жүргеміз қазір өз жаңызды. Танысқаныма қуаныштан. Менің аққуым, Аида. Екеміздің екі баламыз, екі сиырымыз, бір тракторымыз бар. Ауылда абыройлы трактористпін. Енді мақтана беретін болсам, кешке дейін мақтана беруге болады. О, жігіттер, қайдан жүрсіңдер таң атпай, а? Қайырлы таң. Отырыңдар, отырыңдар. Тура шайға келіпсіңдер. Мақтап жүреді екенсіңдер. Жақсы. Қалай ұйықтадың? Дар. Жақсы, күшті ұйықтадық. Таза ауада. Ай, тамаша. Олай болса, мектеп жаққа барып, қыдырық қайтса қалай қарайсың? Дар. Қазір, мақсат келсін. Бәріміз бірге шығайық. Әлде бұл ұсыныс бізге арналмаған ба? А? Бәріне, бәріміз бірге жүрейік. Айяу, мектеп кең, бәріміз сиямыз дегенде ғой. Сіз де жүрмедіңіз ба бізбен бірге? Ауылды көрсетіп, білмейтін жерлерді. Жоқ, мен ауылды білмеймін. Білмеймін деппін ғой. Мен қазір жұмысқа барым керек. Ай, онда шайымызды ішіп алайық та тездетіп шығайық. Отырыңдар. Отыр, отыр. Рахмет. Аяғым, аяғым. Міне, тағы да келдім. Мақсат деген ұйқыны өлтірді ғой, ә? Соны айтам. Ауылды қатты сағынған ғой байқыс. Кеше барғаны Мадинаның әрең жіберді ғой өз тек. Нәңіз махаббат десеңші, айтпаш ана абыз алды. Таң атпай ұйқысынан тұрғы жерген кім? Ә? Осы абыз алмен айбану екеу кезінде жүріп беді. Кеше елдің барлық сол екеуін айтумен болды ғой. Біз даже олар қосылатын шығар деп ойладық. Абзал мектеп бітірісімен қалаға оқуға түсіп кетті. Кейін оқуымды бітірген соң үйленем деп жүрген. Ол кезде Айбану ауылда мамасының қасында болды. Мамасы анандай жаман аурумен ауырып қалды ма. Кейін қайтыс болды. Соның жерлей салысымен ол да қалаға кетіп қалды. Содан бері тұрмысқа шықпады ма не? Сонда әппәдемі келіншек неғып жүр екен? Білмеймін. Бәлкім тұрмысқа шығып, қайтып ажырасып та кеткен шығар. Айтпақшы, барлық тасыстарың түгел жиналды ма? Почти. Кім? Қайрат қана жоқ. Ол кім Қайрат деген? Сен оны танымайсың. Ана ескі альбомда суреттерде бар, кейін көрсетсем. Үйленген бе өзі? Үйленген. Мен мектеп бітірісімен, аттестат алысымен әскер кеттім ғой. Әскерден қайтып келіп, қалаға оқуға түстім. Оны бітіріп келген соң келсем, қара шаңырағы қаңырап бос тұр екен. Соның көршілерінен барып бір сұрақ көлі көрігі де. Жиро ма? Мен де сенімен бірге барсам бола ма? Чо там, брателла? Саған не болған? Дран дүлетінде алып жүрсің ғой. А? Туман, мен қазір тай бұрылды қайттан үйге алып білім. Сосын ана балаларды мектептеріне апарып, үйлеріне апарып тастаймын. А? Міне дейсің? В смысле бала апарамын? Туман, саған көп рахмет, сен жақсы адамсың. Мен басқаша өмір сұрамаймын, түсінемісің?
Осы өмірім ұнайды өзіме. Ал балаларды аяйым. Ауылдың анау басынан, мана басына жаяу келіп, жаяу кетеді. Олар тасып жүрген ана апас, әжелеріне жаным ашиды. Қарап отырсаң, ұят мен. Қанат, сен ойнап айтып атырма десем, шындап барасың ғой. Қайдағы әже, қайдағы балалар? Қанаға сен кім ойлайды? Мен ешкім ойламай қойсын. Мен бәрібір үйде не істейм? Жалғыз өзім отырам ба? Басқа қолымнан ештеңе келмейді. Жұмыс істейін одан да. Қанағат, не білсең мені таң атпай? Ешқайда бармайсың, айттым бітті. Саған не болған? Ашуылсын ғой. Ашуланып тұрған жоқ мұ? Сен әрқайсын ойлайсың. А сені кім ойлайды? Ана 11 жыл бірге оқыған кластастарың әрқайсы өз қарабасын ойлайды. Сен жүрсің соларға еріп. Бәрібір олар жақсы адамдар. Түм! Олар маған киім береді, тамақ береді. Ана тамақтар жұмындылар ма? Киім іш. Қайда ол киімдер? Қойш. Олар маған не берсе де шашан көңілдермен береді. Рахмет қайта оларға. Өм. Көшеде күрдой болып кетіп баратсам, әжей көріп қойды. Енді оның көзіне қалай қарайым. Немерелерін апарса, өздері үшін апарады. Олар бай қой. Адам жалдасын, мәшіне жалдасын. Тақпын екен Майшелпекті. Ешқайда бармайсың, қарушы. Менің ұрсатымыз. Түсіндің ба? Түсіндім. Саз қайда? Құлағымның артында. Шайна. Дерің түк сосыш. Вот так. Қарай көр бұлар, да? Бүгін ақ отаға шығамыз. Іштей дайындал. Түсіндің ба? Қас келем мен, дайындал. Плотно дайындалып ол. Қас келем. Ермек, мүмкін бәрі керісінше шығар, сен қалай ойлайсың? Тұрсың. Яна, Абзал мен Айбануды айтам да. Несі керісінше? Енді ана, Абзал үйленген жігіт, Айбану бойдақ. Кезінде келіншегі үшін Абзал Айбануды тастап кеткен шығар деген өз ойым ғой енді. Бәрі де мүмкін. Оны қыздар таңға дейін сұрастырып білер, кешке дейін бізге де жеткізеді ғой. 20 жыл дегенің аз уақыт емес. Уақыт өз өрнегін салады. Мінекі, Қайраттың үйіне де өз өрнегін салыпты ғой. Қайраттың үйі осы ма еді? Үйленген соң әке шешесі үй алып бөлек шығарған. Енді міне, әке де жоқ, шеше де жоқ. Өзі де. Мына соңғы партада Қайрат отырған. Оның қасында ғайни сен отырдың, е? Жоқ, Қайраттың жанында Думан отырған ғой. Точно есінде бар. Екеуін бар ғой, апай бөліп тастаса да бір-бірін тауып алушы еді ғой. Әй, мен Мақсатпен отырдым ғой бір партада. Мақсат, мен басқа мен отырам дегенде тура басынан кітаппен жалпы деуші едім ғой. Ай, сода не ғой, бас демейді е. Ай, шіркін. Жастық шақ десеңші. Ал қыздар, ойнадық, күлдік, біраз нәрсені еске түсіріп тастадық. Енді кездесуге үшін қалай ұйымдастырамыз? Соны ойластырайық. Я. Қайда істейміз е? Не істейміз? Айтпақшы ана біріншіден ана... Нешеден жинаймыз ана? Бір түрлі естіледі екен. Негізі оның жарасы жеңіл ғой. Біз жігіттер болып... Жоқ, неге? Әркім өз ойын айтсын. Сосын алдында университеттің 10 жылдығында естелігі айт деп қанышкен.
бізде ондай болмай ақ қойсыншы, ә? Ай, Айбану, оның несі жаман енді? Кездесудің ең қызық осы емес пе, естелік деген? Көңіл көтереміз, күлеміз, ойнаймыз. Ләйлә, ұйымдастыруды Айбануға тапсыруға болмайды. Ай, егер Айбануға тапсырсақ бар ғой, кешке дейін ғылым туралы, ілім туралы әңгіме айтамыз деген, болмайды. Онда кімге тапсырамыз? Мақсат пен Мадинаға тапсырайық, как раз екеуі жүргізет. Ай, жоқ, Мадинаға тапсыр сен бірінші. Ай, айтпақшы, қайда істейміз е, ана спортзалға жасаймыз ба? Ой, қыздар, жігіттер. Мәдениетті қырыққа келген адамдарша ресторан жалдайықшы. Соны айтамын. Енді ана көп ақшасы кетпесін деп ана сол үшін айтып едім. Айтпақшы, ғайнидан он ән. Міндетті түрде ғой. Болды. Онда Аида ресторанның ісімен екеуміз айналысайық. Бүгін кешке бағаларын біліп, қаншадан жинайтынымызды хабарлаймыз. Сол мейрамханаларды не бүгін іздеу керек па не? Мә, Аида, ауылда бір 1045 ресторан бар сияқты айттың ғой. Бар жоғы 4-5. Жарты ақ сағат уақытыңды алады. Жоқ, мен бүгін біріншіден түстен кейін сабағым бар. Содан кейін кешке сендер келесіңдер қонаққа. Мен сонда қашан дайындаламын сонда? Онда мен кім барады? Ғани? Ай, мен барам. Мен ана бір-екі кафенің қожайын танимын. Бағасын сүртемін. Онда жақсы, сен барсаң сен бар. Ал қалғандарың ауа теуіп жатпай сценарийді ойластырыңдар енді. Уақыт аз қалды. Не істейміз? Кеттік пе онда? Кеттік. Кеттік. Мен сумка алған жоқпын, е? Кеттік. Шұңғанда күн көзің барады.